кетпе жаным Мен ертең аттанамын Жәудіре болып жанарым Неліктен көп қадалдым Қара көзіңнен мөлдір Торғай даласын көрдім Сен дала боп ендің Өр тағдырыма Қара көзіңнен мөлдір Thank you.
Ауыз билері болса, не қонағы емес, не жатақана емес, түсініксіз бір ғимаратқа келіп жайғасты. Терезеден үрлеген жел мен іші қар басқан. Оған дейін Мәскеуде Гагаринмен, Тежельниковпен достасып, әсем қала Алматыда тұрған өзбек әліге бұл нағыз мәдени айдау етті. Өзімен келген бірнеше комсомол қызметкерлері жатақхананың кухнясына жайғасқан. Ол кезде жылы су тұрмақ, салқын судың өзін екінші қабатқа шығара алмайтын. Судың жоқтығынан қыстың күні даладағы қарға жуынады. Өзекеу, Қазақстанның қақ жүрегінде тұрған арқалық аймағы неге мұнша тозып кетті? Осының дағы, мұғалімнің жоқтығынан не қазақ емес,
Bir boz düğünün alası bırakın mı? Onun üstü kilit çemekte ne kazar? Oğuklatın boğulunda ne kazar? Al oğukları boş çar. Onun üstü boğun deyin. Oğuz şey bu büyük saatin var mı? Mubayla karşısındır bergen. Şimdi sol oğuklarla boz tuttan açtırdım. Malların oğuklu kart oğuklatıp bas agronom, bas buhalter, инженер, bas agronom деген секілді лауазым істі. Енді бұлардың бойынша сәке, балдар орысша оқыса, ал асып көпке шығып жерде барады. Бізге не керек екенін жақсы білесіз. Маған бұл екенін. Сәке, өткенде өзіңізді көрдіңіз сапармен, білмейсіз, балапен өз келді ме? Өзіңіз көгер болдыңыз. Солтүстік пен арнайы сондай мектептің ашықтығына қатысты. Енді мына мәселелерді қараңыз. Aslındaki uzak okusaklar aşağıda orası çıkmış, ağız suyu yazdı. Bırak şu ben, yalan geçmektir. Olmayı bastı, sonra kurgun. Bilin mi? Anlam. Sosu ben ayıp. Allah salat ben. Bizden okumuzdan o sınırının sıyığı olsa. Kazak kalasında o sınırın aşmak kayıp, çoğu kayıp kuralı. Bunun sınırı o kara zası böyle koymuş gibi mi? Onu da kolegiyada karayımız, ortama salağımız, toplayımız etti. Üçtüğün ayak var yok. Kazaklar kız orası her bir avulda kaldırmayı tüm bir aralaysınlar.
Gazet Cuma'ya şaşırdı yürüdü. Mıklı mıklı kadarlarda Kırmızı'na kampımızda. Sosyalde alda gire yapkan kanaşımda Kınar kalktı kab ortasından Muzdan kişi koyasında Kalatın uzasında Onun işini sırgan akla katkı edin basına Tağda Kazak'tan anızı ilk yerlerindeydi Aldar gözü Koca Nasır Şirinşe Kara Şaşana Kadardaların obrazlar Muzdan başa kalasında Şana şun merekesi Ar halkta bırında ödedi Bırak Halık kılıksız katsa Sebebi ol yerden Töl mәдениетін көре алмайды. Қазақ облыстар оралған соң, олар кез келген мерекені құлшынысымен қарсы алды. Осыдан соң, сол мұздан жасалған кейіпкерлерді іздеп жүріп оқитын кітап құмар балалар қайталды. Thank you.
бойынша сағат 7:00. Өңірімізде тың бастамалар мен жарқын болашақтың алғашқы қадамдары жасалды. Ең алдымен дүбәрә мектептердің көзін құртып, орыс сыныптары түгел жабылды. Оған ең бірінші жергілікті мұғалімдер қуануда. Себебі орысша оқу жоспарын жазу азабынан құтылды. Есесіне қазақ мектебіндегі білім сапасы көтерілетін болды. Сіздерді керемет болады да. Құнды жәдігермен толықты. 19-шы ғасыр аяғында жасалған асадалы мен ағаш төсек. Оны жасаған шебердің аты әзірге белгісіз. Бірақ нағыз өнер туындысы дерсіз. Ой өрнегі философияға тұнып тұр. Облысымыздың хатшысы Өзбекәлі Жәнібековтің тапсырмасымен әр колхоз бен совхоздан кітап дүкені ашуға бұйрық берді. 3 жылда 79 кітап дүкені ашу жоспарда. Кітап базасын толтыру, оларды тасымалдап жеткізу, қай дүкенге қандай кітап бару керегі басты назарда. Облыстық газеттерінің жарық көре бастағанын хабарлаймыз. Иә, ол кезде интернет жоқ. Жұрттың не оқып, не көріп жатқанын Алматыдағы идеология бөлімі қатаң қадағалап отырады. Торғайдағы қазақ газет журналына жұрттың жазып кеткен жұрттың сан күрдескенді көргенде советтік шенеуніктердің жүрегі ауызына тығылды. Уақытша мүлгіп кеткен Ыбырай, Ахмет, Міржақыптардың рухы қайта тіріліп кететіндей үрей туғызды. Торғай радиосының әуенді орнынан ұсынылған күйді қабыл алыңыздар.
Өз топтарыңыз барасыз деп көрдіңіз ғой сетті. Егер мен енді нақты бұйрықпен қыстыңдап жасатын болсам, ондай сөз сіздерге сол күн жетер еді. Енді халықтар алып насихат жүргізгенім рас. Кетіп көрмесеңіз, махаббат қандай да бір заң болған байласа, онда олай емес. Енді қазақшалық орысша болсын. Қазақ халқы қараңғылыққа батып алмай сауатты ашып отырса болды емес пе? Егер соның өзі саясатты шешіп өтетін болсаңыздар, шарыға не береміз? Алло! Алло! Марқа бөл. Айман Шолпандағы
Koytovar babamızın röntgenimde kal. Kani ki kayıklarınızı görüp size girseyim. Ana, elde batırdın röntgen sonundaydın. Ana, ana. Kayı batırdın. Koytovar batırdın. Aa, tut var, ben sonundayım. Yende, sol batırdın. Kimi gerekir bana? Kimi? Evet. Kimi diyorsun? Hadi sen de kimi? Ne, kimi? Aysın lan. Ne? Bunu... Tarafı mı yapacaksın? Tamam. Ulan jaramaydı. Ege mi sege? Oğlum, bana bu şeyden dedeme bezenge şaşağı olu koy. Gel bir saat şaşağı şaşağı kursu değil. Bir günü Özbek Ali Ольга Пайды қолқалап,
Сүгірдің шалқыма деген керемет күйі бар. Соған би қойып берсем деп өтінді. Айтқаны екі болмады. Ольга апай шалқымаға әдемі би қойып берді. Ya da bana kadar
Алаңға алдар кезде қош анасына қатар қалады ол заман. Ана сіздегі жақын орналасқан жәңгелді ағеңдердің ауылдары бар еді. Иә. Сол жерде 20 күйлерге қатып қойдым. Шелене биелер байлап тұрсаң өзің айтқандай. Ертең бар ғой. Тіпті ауыл су үшін мен қымызға киім. Ой! Altın ürünümüz az. Atmosfer avuzak bizi geliyor.
Ama bu
Ağabeyim, ben de üşüdüm. El eski. Aa, yine de gerek et sakın. El koydun cansın, hacı. Ne oldu? Ve zihniler halka var, ön sesli var, bunu bölmeyelim ben. Bayağı. Hey, el bir kız güzel, bir gün bana sesini. Ya, son ver lan. Oy, ne alayım? Arkalık, ne bu zihniler? Zat var değil bu. Ya, ya, yakınlaştım. Nasıl bir ilgini ver, bak konumuz var. İyi, aynı alayım. Var, gördüm. Öf, kan da yedek. Kasanız, tümünün Özbek elinin koltanmasını tabasız. Osı Torgay Öğendiri Festivalinin aşı salınatına Şemşek Kandayak ben Muhtar Şahan'da arnaya aldırdı. Bu Özbek elinin kamsamol gezden beri koltanıp kere jatkan Medeni Karuin. Olu kompozitordun janına Muhtar'ında osıp Kazakistan'ın arnayı her ömürde arnayı en cazırdı. Kimin dengeyinde şarkı?
еді. Оның қасында жүргенде өзімді бейнебір қауіпсіз аймаққа еніп кеткендей сезінетінмін. Себебі қыз баласы сұлтанды қарамайды. Әйтпесе оның қасында қуыршақ сияқты сұлу қыздар көріп жүретін. Оларға мейлінше ағалық қамқорлығын жасап, мейірімін төлейтін. Нағыз ер азаматтың болмысы осындай болса керекті. Сабжан Жұмабай, Сүпбек Аймауыл, қолымызда той еліп, оның қайнарының бастауында Өзбекай Жәнібек тұрды. Оның қайсарлығымен ғана тарихи соғысты абыроймен атқарды. Өзбекай Жәнібек болмағанда алаштықтарды ақтау қиын болар еді. Өзбекәлі қазақ тілі қоғамын құрып, оның мемлекеттік тіл болу идеясын қалыптастырды. Петербордағы Эрмитажға келген қазақтың киелі тайға тамын елге оралуы да оның еңбегімен тікелей байланысты. Бұл маған Кеңес үкіметінің ордендерінен мың есерім бар. Біреулер мені маскүнем деп таптайды, бірақ мен талантымды, еңбегімді бағалаған Өзбекәлі құрдасым. Оған мың алғыс. Мемлекеттік концерттен бастап, кішігірім той томалаққа дейін Шәмшінің әні шырқалып келеді. Оның 1956 жылы шығарған менің Қазақстаным әні араға 20 жыл салып, 2006 жылы парламенттің мақұлдауымен Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны болды деген. Содан бері халықаралық жарыстың бәрінде жеңімпаз спортшыларымыз тұғырға шыққанда Шәмшінің әнімен шарықтай көкке көтерілді. Thank you.
жазымды видео сурет ақпаратпен қамтамасыз етілген Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Әсел Көшербаева. Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледж директоры Әмзем Өзілім Алтабайұлы. Yardım direktörü, Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Ғазиз Жұбанов. Гүлжан Ұлпақова, Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Арайлым Асқарқызы. Ойған Ізімова рөлінде Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Жазира Қайырберген. Рафимов рөлінде Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Арсен Сұлтанов. Нұрғалиев Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Жансерік Әлімжан. Белсенділер рөлінде Жансұлтан Жұмабек, Асқар Алмай. Раиса Райымбекқызы, Аружан Бәкір. Ақсақал рөлінде Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Жанғазы Рама. Сахан Құсайын. Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Мейрамбек Мүтән. Шәмші рөлінде Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Исатай Ерешев. Автор және Мұхтархан Манафтың рөлінде Қызылорда облыстық Нартай Бекежанов атындағы Қазақ академиялық бүгінгі қойылымда басты рөлді сомдаған Өзбекәлі Шәлібеков рөлінде Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық жоғары колледжінің оқытушысы Нұрбек Жүзбенбек. Қойылымның режиссері Қызылорда облыстық Нартай Бекежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театр қызметкері Ақтөре Оразалы. Жәнібек министр
айтып болады. Ол жанашырлар болды, қандай бір қиын жағдайда соң байыппен шешімдерді отырмыз. Шығып отырды, себебі тікелей осы музыка саласына бейімдейтін ойыншы болғандықтан біз өнеріміздің тарихына еңбек еткен тұлғаларды әркез құптап жүруіміз керек. Себебі осы жас өркенсілердің бәрі естігені бар, оқыған бар өзгелердің туралы біледі. Алдынан алып кейінгі тәуелсіздік дәуірінде одан 2000 жылдардан кейінгі өмір екенде ұрпақта өзгелер туралы ешқандай сөз жоқ. Сондықтан мынау өмірге келген жария болған кітапты алып танысып сол кітаптың желісімен осындай қойып жасадым. Өткенде колледжде осы кітапты оқып әр бөлімнен 2-3 мұғалімнен қатысып өкілдер үлкен интеллектуалды сайыс өтті. Сол сайыста осы тарихқа байланысты көптеген мағлұматтарды бердім. Кісілер жеңімпаз атанды, ақшалай сыйлық алды. Енді әр тұсаукесердің ерекшелігі бар. Мысалға көп жерде әдетте тұсаукесерге кітапты оқымай келеді адамдар. Сосын оқымаған кітапты алып кетуге үйге барып танысады. Ал бұл тұсаукесердің ерекшелігі мына келген аудитория, мына сахнада көрген көрсетіп кісілердің бәрі әрқайсысы жеке неше рет осы кітапты оқып шыққан өнерпаздар. Сол үшін алғыс айтамын. Осы кітаптың авторы Саджар Керімбайдың Қыстаудағы келу сапарына орай осылай бір өзгеше қарсы алайық деген оймен жүзеге асты. Осы кітапты оқып ықылас танытып рух оянған мына жастарды көргеннен кейін бұл негізгі идея өздерінен шықты, студенттерден де мұғалімдерден де. Біздің енді жұмысымыз тек қолдау болды, керек жарақ қажеттердің бәрін өтеп беру, тауып беру болды. Сонда үлкен идеядан туған бір шығармашыл бір ойдың жемісі бүгін көріп отырсыздар, танысып отырсыздар. Енді осы ұжыммен жұмыс істеуге әдейі арнайы кәсіби маман Төре Оразалық шақыртып, және театрдағы жетімді арты Мовген Дәулетті шақыртып. Меніңше жаман көзім болмаған сияқты. Бұл бізден өтетін студенттердің бәрінің санасына осылай сыналап қағып отыру керек деп ойлаймын. Өйткені кітапты оқыған бір бөлек, естіген бір бөлек, YouTube-тан көрген бір бөлек, ал енді соны жүзеге асыруда атсалысу бір бөлек. Сондықтан келер ұрпақтың сапалы да саналы болуына осындай әрқайсымыз үлес қосуымыз керек деп ойлаймын. Біз сонда бақытты ұрпақпыз, алдымызда осындай үлкен тұлғалар неге көрсеткен, жол салып кеткен, жаңа нәрсе ойлап табудың ешқандай керек жоқ, тек сол жолмен жүріп отырса, соның өзінде біраз жерге баратын сияқтымыз. Енді автор туралы бір ауыз айтып кетпесем болмайды. Санжар Керімбаймен біз 30 жылдан бері таныспыз, студенттік дәуірден шағымыз бірге өткен, талай қызықты, талай шыжықты бастан өткерген, сондай дос болған, одан кейін отбасын құрметке жазған жан. Енді қазір достықтың деңгейі сондай дәрежеге жеткен, қазір жылына бір рет көріссек көрісеміз, көріспесек көріспейміз, бірақ соның өзінде әркізге десеміз. Ол бір енді идеялас болу мүмкін, мұраттас болу мүмкін, ниеттес болу мүмкін. Сондықтан кітаптың авторын ортаға шақырамын. Екіншіде бүгінгі тарихи күнде естелік болсын деп мына колледждің атынан алғыстар табыстауға рұқсат етіңіздер. Құрметті Ақтөре Оразалыұлы, сізге өзбек әлі және мәдени майдан кітабының тұсаукесері үшін жасаған сахналық музыкалық қойылымыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Ел мәдениеті үшін жасаған сапалы еңбегі зор шығармашылық шабытқа жетелесін. Мәдениет қай ғасырда болмасын руханият орталығы болып келген. Өнерді құрметтеп, мәдениетті өркендету баршамыздың ортақ мақсатымыз. Қоғам қайраткері, қазақ мәдениетінің жанашыры өзбек әлі Жәнібектің азаматтық тұлғасын жас ұрпаққа жеткізіп, көптің көкейінде қалдыруға тырысқан игі ісіңіз жалғасын таба берсін демекпіз. Сізге зор денсаулық, шығармашылық шабыт, отбасыңызға амандық, абырой биігі мен азаматтық тұлғаңыз асқақтай берсін дейміз. Дәл осы
осындай марапатпен актер Мамуф Ердәулет марапаттады. Söz veriyoruz olan kendinden ki odak mı yaptı? Olan da şapkan çabamız. Geçti olsa kaç bir günü üstünde her yeri yapıp neydi var? Соттан енді бұл тетігі табылғаннан кейін болды. Жастарға ешқайда кетпейді, жаңа тобақтан өскелең ұрпақ та өзінің болашақ бағдарынан шатаспайды. Енді қазір біз келесінде қазір тереңірек айтамыз. Ең бастысы мына балдардың жүрегі. Мына бұған дейінгі осындай мәдени майданда күресіп келген күрескерлердің олардың бойын өртеген осындай негізі дерт деп аталады. Бұрыннан келе жатқан бұл қожа ахмет яссауи на диван хикметін оқып көрсеңіз дертінің сөзді өте көп қолданып менің дертім деген ол дертім деген не жаңағыдай бір ақиқатқа ғашық болған кезінде құдайдың дидарын көрдім артында халықты мынандай надандықтан суырып жатыққа қарай сүйреймін деген ауруға шығарған кезде ер азаматтың ішіне ат басындай шер жатады дейді да ол адам түнде ұйықтай алмай қалады мазасы кетіп сол сияқты мына жігіттердің бәріне бағанадан бері қарап отырмыз мына кітапты оқығаннан кейін бұлардың бәрі темірбек жүргеновтың ілияс омаровтың ғани мұраттың және өзбек елжанның дерті жұқты дерттерің құтты болсын жастар құрметті көрермен естелік суретке сахна төріне жайғассақ қошеметтеріңіз келіп көріп тамашалағандарыңызға көп-көп рахмет. Бүгінгі осы қойылым өз мәресіне жетті. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге. Келесі кездескенше.